Баршаға қайырлы күн. Есімім Темірлан Мұқашев және мен сіздерді Бельгияға алып келдім. Бельгияға қош келдік. Бұл Бельгияның астанасы Брюссель қаласы, Grand Palace деп аталатын алаң, ратуша деген ғимарат артында тұрған готикалық стилде. Және бұл алаңда қазір бір жәрмеңке өтіп жатыр ма, көптеген шатырлармен қойып қойған, ине шаншар орын жоқ, адам саны өте көп. Жалпы Бельгия деген тіл жоқ, ондай этнос та жоқ, бұндай тек қана ұлт бар. Бельгия деген бірнеше этностан құралатын, этностардың басым бөлігі француздар, нидерландтар және кішкене немістер. Осылайша бұл жақта үш тіл, үш этнос, бірақ сонымен қатар басқа да этностар шоғырланған. Соңғы кездері мигранттардың адам саны өте көп, ине шаншар орын жоқ, жан жақта қарбалас болуда, видео түсірейін десең ыңғайсыз, бәрі кесіп өте береді. Ендіше Бельгияға қош келдік. Көрермендерім, бұл мемлекет үш этностан құрылған, француздар, нидерландтар және кішкене немістер, бірақ неге бұл мемлекет солай Бельгия деп аталады? Рим империясы кезінде бұл жерде Бельгик деген тайпа тұрған, сондай аумақ болған Бельгик деген, сосын бұл жерде нидерландтар басқарған, ал 1830 жылы бұл аймақ нидерландтардан тәуелсіздік алып, өздеріміз боламыз деп осы жерде үш этностан осылай Бельгия мемлекеті құрылған. Конституциялық монархия болып. Ендеше бұл шамамен, егер Қырғызстан, Өзбекстан, Қазақстанның үш мемлекеттің арасында осындай бір бөлек мемлекет пайда болса, яғни бұл жақ қазақтар, қырғыздар, өзбектер тұрады, осылай бір бөлек мемлекет пайда болғандай сонымен бірдей болады, шамамен осылай бір түсінуге болады осы жақтағы мемлекеттікті. Қараңыздар көрермендерім, бұл жақтағы ғимараттардың көбі готикалық стилде, шамамен 15-ші ғасырда құрылған ғимараттар. Мына артымда тұрған ғимаратты қараңыздар, шықандай өте әдемі. Жалпы бұл алаң өте әдемі, бірақ адам саны көп екен. Бұл жерде қазір сыраның жәрмеңкесі өтуде, және бельгиялық сыраның мыңдаған түрі бар. Әр түрге өзінің бөлек бір бокалы болады. Бельгиялық сыраның әр түрін арнайы бір бөлек өзінің бокалында ішу керек екен. Қараңыздар, Брюссельдің орталығы және артында нидерландтық, голландиялық стильдегі ғимараттар, дәл Амстердамдағыдай. Бұндай қоқыстардан басқа бұл жақта көп деген үйсіз адамдар бар екен. Кәдімгі жолдың, көшенің ортасында осындай бір бұрышта ұйықтап жатады. Сонымен қатар қоқысты ақтарып жатқандар да көп, қайыршылар өте көп. Бұл, білмеймін, не дегім келіп тұр, бұнымен ештеңе айтқым келіп тұрған жоқ, жай ғана осылай енді айырмашылық. Мысалы Швецияда мен бірде бір қайыршы сұраған адамды көрмедім, бірде бір қоқысты көрмедім, бұлай үйіліп жатқан. Эстонияда да мұндайларды көрмедім, ал Бельгияда мұндайлар өте көп. Сонымен қатар Брюссельдің орталықты емес, ал қосалқы көшелердің арасымен өткенде қараңыздар, тып-тыныш, тымда адам жоқ. Бұл көшеде жалғыз мен ғана келе жатырмын, бірде бір адам байқалмайды. Осындай көшелер көп мұнда бар ғой. Осындай бірінші көшені кездестіріп жатқан жоқпын. Анау жақтан келе жатырмын, мына жақта бір митинг болып отыр ма десем, митинг болып жатыр екен. Палестинаға қатысты митинг болуда. Жарайды, ары қарай кеттік. Еуропада жалпы осындай митингтер бұл әбден қалыпты жағдай. Эстония мен Швециядан кейін Бельгияда жүргенде күрт айырмашылық бар. Тек иісінен ақ сезесің ғой соны.
мынандай бұрыштардың барлығы, сонымен қатар мынандай бұрыштардың барлығы сасып жатыр енді, бар ғой, көп саситын жерлер. Енді кіші дәретпен сасып жатыр. Сонымен қатар граффитилар өте көп мында. Мен дейтін, енді Парижда болдым, андай сезім пайда болып жатыр. Мен Парижда жүргенде, Парижде де сондай болған. Міне, көп деген граффити. Жан-жақта қара нәсілді адамдар, француз тілінде сөйлеп жатқандар. Енді өте қатты Францияға, Парижға татиды осы жақ. Ұқсайды. Сонымен қатар Париждағыдай көп жерлері лас. Бельгияда Брюссельде осындай картаны сатып аласыз. Метрода немесе аялдамаларда арнайы автомат тұрады. 25 евро тұрады. 10 рет жүруге болады. Мынау екінші рет қолданып жатқаным. Бірінші рет метрода қолдандым. Сонда 10 рет қолдануға болатын болса, демек бір жүруің 2.5 евро екен. Нормал бағасы меніңше. Әлде қымбат па? 1500 теңге. Брюссельдің көлік жолдары басым бөлігі кішкентай тастардан тұрады, яғни брусчаткалардан. Енді қазір біз жүреміз, сол кезде тыңдаңыздаршы, қалай автобусты қатты шайқайды. Бельгия Батыс Еуропаның орталығында орналасқандықтан және бұл жақта белгілі бір этнос басымдылық жасамай жатқандықтан, сонымен қатар бұл жақта көп тілділік болғандықтан, Еуроодақтың штаб-квартирасы міне артымда Брюссельдің орталығында орналасқан. Неге Брюссель? Өйткені Еуроодақтың мүше елдерінің өкілдеріне қолайлы коммуникацияны қамтамасыз ете алады. Сонымен қатар НАТО-ның штаб-квартирасы да Брюссельде орналасқан. Оның түрі болса осындай. Бұған да себеп, өйткені Брюссельдің орналасу орталықта жалпы НАТО-ның барлық мүшелеріне өте ыңғайлы әрі қолайлы жер. Бельгияның бейтарап саясаты ұстануы НАТО сияқты халықаралық ұйымдарға қолайлы орта ұсына алады. Сонымен қатар Бельгия үнемі белсенді болған, осы Еуроодақты құрған кезде де, НАТО-ны құрған кезде де осыдан енді орталықты штаб-квартиралардың барлығын орталықты бейтарап мемлекетте Бельгияда Брюссельде орналастырған. Енді Бельгия қос тілде емес, ал үш негізгі тілде сөйлейді. Сонымен қатар футбол сүйер қауым біледі, Бельгия құраманың футболшыларының нәсілдері өте әртүрлі. Енді негізгі футболшылардың шыққан тегін көрейік. Ромелу Лукаку тегі Африкадағы Конгодан шыққан, Кевин Де Бруйненің тегі фламанд, яғни бельгиялық голландтық текті дейді. Эден Азар валон, бельгиялық француз текті дейді. Дрис Мертенс фламанд, голланд текті дейді. Тибо Куртуа да фламанд дейді, голланд текті дейді. Бірақ Тибо Куртуа деген, мен оқығанда Тибаут Куртуис деп оқысам, ол французша қысқартылып Тибо Куртуа дейді да, мысалы. Французға көп тартып тұр, бірақ ақпарат бойынша голланд дейді. Аксель Вицель мартиникалық және валонттық тегі дейді. Анасы Бельгия, әкесі мартиникалық дейді. Және Тимуэ Бакайоко тегі Африкадағы Кот-Дивуардан шыққан екен. Мұны байқап тұрғаныңыздай, бұл жақта адамдардың нәсілдері өте аралас. Бельгия туралы тағы бір неше қызықты факт. Бұл мемлекеттің әр азаматы саяси сайлауларда өз дауысын беру арқылы қатысу керек. Міндетті түрде, айтпесе үлкен айыппұлдармен жазаланады. Және Бельгия 2003 жылы әлемдегі ең бірінші алғашқы мемлекеттердің қатарында болып, бір жынысты некені заңдастырған және сол 2003 жылы электронды жеке куәлікті енгізген. Гастротур, достар, Бельгия тағам жағынан төрт затымен танымал әлемге. Бельгиялық шоколад, бельгиялық вафли, бельгиялық картоп фри және бельгиялық сыралар. Енді сыра ішіп көрмейміз, өйткені сыраның дәмі ұнамайды және менде алкогольге аллергия.
ағзаны қинап нағыламыз. Сондықтан шоколадтардан бастайық. Бұл жақта орталықта бельгиялық шоколадтар өте көп. Кез келген дүкенге керекті бір кішігірім плиткіні сатып алып, татып көрейік. Мысалы осына. Қараңыз, мынаның барлығы бельгиялық шоколадтар. Неше түрі бар. Бельгиялық шоколад деп аталудың өзі оңай емес. Заң бойынша бүкіл барлық заттары, барлық ингредиенттері әр грамына дейін толығымен Бельгияда жасалу керек. Шетелден ештеңені әкелуге болмайды, тіпті сыртқы қабығына дейін де. Дүкеннің, фирманың өзі де бельгиялық болу керек. Бельгиялық шоколад деп аталу үшін. This. Okay. This is different sorts, yeah? Yes. Okay. We have milk, dark and sweet. You would like to try? Осы татып көруге болады екен. Oh, nice. Yeah. It's a GoPro? No, no. Sony. Sony. Something like GoPro. Мында плиткалар 3 евродан тұрады. 5-ін алсаңыздар 12 болады, 15 емес. 3 евро дегеніміз 1500 теңге, 1600 теңге. Ну, кез келген ала салайық енді. Мейлі, осы болсын. Осындай арнайы қораптар бар екен. 10 данасы сыят, мен ойлап отырмын. 10 данасын үйге сувенир ретінде алып кетуге. Сосын таратам. Мен осы болып тұрады шамамен. Бірақ 10 әртүрлісі керек. Так, 10 данасын алдық. Дәлірек айтқанда 11, бір данасын қазір жейміз. 10 данасын үйге алып кетеміз. Барлығы 20... 7 евроға шықты, бұл теңгемен осынша. Так, шоколад деген жеңіл зат емес, сондықтан оны ыстық кофемен ішу керек. Енді осы жерден шоколадты татып көреміз. Мен оны құлатып алдым, мынаны сынып қалды. Ал осында үлкен бір телімін татып көрейік. Шынымды айтсам, мен шоколадты күнделікті көп жей беретін адам емеспін. Жай ғана бүнін қызығушылық жоқ. Сондықтан бір айырмашылықты айтып, мына жерде бельгиялық осындай екен, ал біздегі шоколадтар мынандай деген сияқты айырмашылықты да байқап тұрған жоқпын. Енді білемін, бұл сондай бір ерекше Бельгияда ғана жасалған сондай әлемге танымал шоколад, бірақ мен басқа шоколадтардан ешқандай айырмашылықты байқап тұрған жоқпын. Қарапайым шоколад. Бұндай шоколадтар Африкада да шоколад демекші. Яғни айтқым келіп тұрғаны, шоколад жақсы. Бірақ бізде де ондай жақсы шоколадтар көп. Айырмашылығын байқап тұрған жоқпын. Міне, бұл патшалық сарай, осыдан 130 жыл бұрын салынған, Брюссельдің дәл ортасында орналасқан, және Бельгия, демократияның керемет үлгісі, толерантты, дамыған, бейбітшіл, адам бостандығы мен құқығын сақтайтын әлемдік ұжымдардың штаб-квартирасы бар. Бірақ осыдан 150-100 немесе 70 жыл бұрын Африканың Конго елі Бельгияның отары болған. Бельгия, дәлірек айтқанда 2-ші Леопольд патша 19-шы ғасырдың соңынан 20-шы ғасырдың басына дейін Конгода қатыгез отарлық режим орнатты. Леопольд режимі тым қатыгез қаны шереді. Оның басты мақсаты аймақтық табиғи ресурстарын, әсіресе каучук пен тіл сүйегін барынша игеру болды. Осы мақсатта билік мәжбүрлі еңбек, зорлық-зомбылық және жүйелі террорды қолданды. Конголықтардың плантацияларды жұмыс істеуге мәжбүрледі, ал қарсы шыққандар немесе квотаны орындамағандар аяусыз жазаланды, адамдарды азаптады, дене мүшелерін шапты, өлтірді, тұтас ауылдарды өртеді. Тәртіпті сақтау үшін кепілдік жүйелері мен жаппай өлім жазаларын қолданды. Тарихшылардың бағалауы бойынша 2-ші Леопольд билігі кезінде 10-15 миллионға дейін конголық қырғынға ұшырады. Бұл адамдар тікелей зорлық-зомбылық
ашаршылықтың, қорқынышты еңбек жағдайлары тудырған аурулардың және жаппай ашаршылықтың салдарынан көз жұмды. Еуропалық отарлаушылар бұл паркке Еуропадағы жоқ тропикалық жануарларды әкелген, яғни қолтырауын, антилоптар, жирафтар деген сияқты, және адамдарды да әкелген бұл жаққа. Бұл саябақта адамдардың зообағы да болған, яғни үнділер, африкалықтар, тағы-тағы басқа тропикалық мекендерде өмір сүрген тайпалардан адамдарды отбасымен тұтқындап, бері қарай әкеліп, торларға қамап, еуропалықтарға көрсетіп, міне осындай адамдар да болады деген сияқты антропологтар ең қызық-қызық сүйекті адамдарды әкелген бұл жаққа, еуропалық адамдарға қызық болсын деген сияқты. Адамдар зообағы деген зат 17-18 ғасырларда болып, сол кезеңдерде жабылып қалып қойса, мүмкін отарлау кезеңінің қара дағы ретінде болып қалып қояр ма еді. Бірақ ең соңғы адамдар зообағы әлемде осы Брюссельде, дәл осы паркте жабылды. Ойлап қараңыздаршы, не бар 70 жыл бұрын. Осы фотоға қараңыздаршы, адамдардың киінгені қазіргі заманға сай, және фотоның сапасы да жоғары. Бұндай тірі экспонаттарды тордың ішінде түрлі жануарлармен бірге өмір сүруге мәжбүрлеткен, яғни маймылдармен және басқа да бір экзотикалық жыртқыштармен бірге, және оларға жануарлардың қылықтарын жасауға мәжбүрлеткен, мысалы айқайлауға, қышынуға, аунауға, сонымен қатар адамға жақпайтын тағамдарды жеуге мәжбүрлеткен, мысалы шикі етті, шөпті деген сияқты. Бұның барлығы осы адамдардың зообағына келген еуропалықтарды таңғалдыру үшін, қызықтыру үшін жасалған. Адамдардың зообағы тек қана Бельгияда емес, сонымен қатар ақшта, Ұлыбританияда, Германияда, Францияда көптеген отарлаушы мемлекеттердің жерлерінде болған. Бірақ ең соңғы адам зообағы дәл осы паркте, Бельгияда, Брюссельдің орталығында жабылған 1958 жылы. Ал бұл жерде вафли жеп көруге болады. Бельгиялық бір вафлиінде жеп көрейік қазір. For example, which one small? I need small. Look at this one. Yes. Do you have tea? Only coffee? No, the coffee with tea. Okay, one latte. Latte? Yes. Так, болды. Осындай вафли сатып алдық. 8 евро тұрады кофемен бірге. Бельгиялықтар мында шай ішпей ма, шай жоқ дейді, тек қана кофе. Ал көрейік вафлилерің қандай екен. Міне, осындай бельгиялық вафлилердің бірнеше түрлері болады, бірнеше ондаған түрлері. Брюссельдік, Антверпендік, Льеждік, Брюгелік, бәрі әртүрлі екен. Жалпы не дейін енді, өте дәмді, тәп-тәтті вафли, жұп-жұмсақ, қуырып күйген жерлері де сезіледі. Кәдімгі вафли, олай айтқанда. Бізде де ондай вафлені дайындап жей беруге болады. Жай ғана бұл бренд қой, бельгиялық вафли деген. Бельгияға келіп вафли жеу дегенде бізге келіп беш бармақ жейді ғой, мысалы сол сияқты Жапонияға барып суши жейді, ал біз алманда келіп вафли жейді деген сияқты. А, YouTube? Yes. Which channel? My channel. Your channel? Where are you from? Казахстан. Казахстан. We are from Turkey. Онда картоп фриға тапсырыс беріп жатырмын бельгиялық. Қазір картоп фриді татып көреміз. Жалпы осындай затты білесіздер ме? Картоп фри дегенді, бұны негізі мында Бельгия ойлап тапқан, Бельгия халқы. Оны біз ойлаймыз ғой, американдықтар Макдоналдста тап ойлап тапты деп, негізі оны Бельгияда ойлап табылған зат, сосын басқа жақтарға тарады. Енді нағыз оригинал бельгиялық картоп фриді татып көрейік. Окей. The best fry ever, а? Шүкір едерім. Так, міне картоп фри де келді. Қараңыздар, бельгиялық картоп фрилерде осындай конустармен береді әдетте, сосын таяқша да береді. Сонымен қатар, қараңыздар, көлемі қандай, өте үлкен.
бельгиялық картоп фри жеп көрейік. Мынау енді жарайды, шоколадтың айырмашылығын көрмедім. Вафли дегенде бұл вафлидің айырмашылығын көрмедім. Бірақ картоп фри, мынандай картоп фрині өмірімде алғаш рет жеп жатырмын, шынымды айтсам. Қытырлақ құтырған. Қараңыз. Ана, сындырып көрейінші, қалай болады екен. Өте қытырлақ, нағыз картоп екен сезіледі. Өткені мысалы, Макдональдста тамақтанғанда картоппен бәрібір онша емес. Оны сен тістейсін, ол сынбайды. Іші ауа, бос тұрған ауа екен сезіледі. Картоп фрилер Макдональдста. Макдональдстағы картоп фрилерді тістеп, о, резинкі сияқты, я? Тістейсін та, ішіндегін бұлай суырып алуға болады. Қабығы сұртында қалып қояды, ішіндегіні суырып алуға болады. Амында қарыңыздар. Сіздің болды. Сын қалады бірден. Өйткені өте құрғақ әрі қытырлақ. Сондай мақты картоп фри. Ел-майо. Вафли шоколадтан қарағанда картоп фрилер мені таңғалдырды. Сондай мақты, сондай дәмді. Сонымен қатар майлы емес те. Көрермендерім, Бельгия несімен қызық? Қараңыздар, мен қазір бір кідіріп жіберіп, үзіліс жасап, кофе ішуге келсем, бұл Starbucks пойыз бекетінде орналасқан, иә? Және пойыз бекетінде орналасқан, мен бұл қарап алсам, мына жерде таблода Кент, Брюге, Антверпен деп тұр. Ал менде басында андай не қалыптасып қалды, бір қаладан екінші қалаға бару бұл ұзақ, көп уақыт алады, бір күн кетеді, жарты күн кетеді дегенде Қазақстанның масштабы мен ойлап отырмын ғой. Ал Бельгия деген өте кішкентай мемлекет, и мында бір қаладан екінші қалаға бару 40 минут мында. Қазір Антверпен деген қала бар, Бельгияның екінші үлкен қаласы. Соған бару 40 минут не бар. Енді кетік барып қайтайық Антверпенге, көрейік не бар екен. Қараңыздар, бәрі Google Maps-та тұр мені. Антверс Централ дейді. Платформ 5, 13.24-те жүреді, ал қазір сағат 13.13. Яғни 11 минуттан кейін 5-ші платформыны табамыз, барып пойызға отырамыз. Да, 3-4, маған керек 5. 5 ана жақта дейді. Мына 5-ші платформа, ана жерге төменге. Қазір 10 минуттан кейін Антверпенге кетеміз. Ух. Мына жерде енді иісі ұрып тұр. Сол баяғы кіші дәреттің иісі. For in the IC-train naar London via Brussels Airport Zaventem van 13:18 spoor 1. Le train IC à destination de Quévrin via Mons de 13:18 voie 4. Қызықта басқа платформада адамдар басқа қалаларға барайын деп жатыр. Мысалы, Гент, Брюге дейді. Осындай қалаларды енді футболдың арқасында білеміз. Бірақ Антверп деген футбол клубын естімеппін. Мен қазір енді Антверпқа барамын. Мына жерге шамамен осындай пойыз келеді, тоқтайды. Ішіне кіріп қарапайым қалалық метро картасымен төлей бересің. Қараңыздар достар, пойыз екі қабатты екен. Мынау бірінші қабаты. Ана екінші қабатына шығып көрейік не бар. Мынау екінші қабаты. Енді екінші қабаты қызығырақ сияқты, иә? Сондықтан мында боламыз. Так, қай жерге? Мысалы, мына жерге отырса лайық. Бісмілля деп кеттік басқа қалаға. Йоу, мен не деген бейкі ғымарат, а?
Шамамен 2 евро 1000 теңге. Осылай Антверпенге де жетіп қалдық. Да. Бекетін қараңыздаршы, қандай әдемі үлкен. Так, мені Антверпенге шықтық. Мына жақта байқап тұрғанымыздай ескі ғимараттар, ескі архитектура, мынандай жаңа ғимараттар аз, орталықта көрінбей тұр әзірге, әні біреу бар. Жалпы қазір қыркүйектің 10-ы, және бұл жақта суып кеткен, мен тіпті ішіне футбол киюге тура келді. Енді қыркүйек әлі үлгерем ғой, әлі жылы болады деп, жылы киімдерді әлі алмадым. Сондықтан бұл жақта әзірге суып кетті. Өте суық, 14-15 градус. Анда-санда жаңбыр жауып тұрады. Баяғы сол Амстердамдағыдай, Голландиядағыдай велосипедтер өте көп. Айтпақшы, Антверпен, Гаухартастар мекені. Әлем бойынша Гаухартастарды өндіріп сатудан, былайша айтқанда көшбасшы Антверпен, Бельгия. Мына жақта Гаухартастар осылай өте көп. Қараңыздар, қаншама Гаухартастар дүкендері толып тұр, тізіліп тұр. Көшенің ар жағында да солай. Былай естейм ғой, Антверпен әлем бойынша Гаухартастар мекені дегендей. Міне тек пойыз бекетінен шығып көшеге шықсам, бірден Гаухартастар сатылатын дүкендерді көріп тұрасың. Өте қызық осы. Көше ортасындағы қоқыс жәшіктері бұндай болады. Мына жерде темекіге арналған тесік. Мынаны басқанда былай ашылады. Көрермендерім, осы жерден тамақтануға кеңес бермеймін. Адамдар жүретін жол, машиналар жүретін жол, барлығы бір деңгейде. Міне, трамвай өтіп бара жатыр қаланың дәл ортасында. Жай ғана рельстер бір деңгейде, адамдар жүретін жолмен бірдей. Міне, автобус өтіп бара жатыр, бәрі бір деңгейде. О, мына ғимараттарды қараңыздаршы, қаншама адамдардың мүсіні. Түрлі-түрлі ойылған, әне адамның беті тұр, мені бір адам тұр, емшегі шығып, мені тағы бір әйел адам, жоғарда, бәлші айтқанда періштелер сияқты, қыздар тұр, әне жоғарда тағы айырды ұстап тұрған адам тұр, қос тұр, ана жерде бір сақалды адам, осындай архитектура. Осындай архитектураны көру, тану, айырмашылығын білу, қай жылдан, қай эпохадан, қай дәуірден келе жатқан. Соң барлығын ажырату бөлу бұл да бір ғылым ғой негізі. Қараңыздар, қызыл жанып тұрғанда адамдар өтпейді, күтіп тұрады соңына дейін. Әржасын туы бар осындай кемпір қосақтың. Қараңыздар, қандай велосипед. Ал міне Антверпеннің дәл орталықта алаңы, бұл деген Антверпеннің ратушасы, ең басты ғимараты 1565 жылдары салынған. Ойлап қараңыздаршы, 500 жыл бұрын көптеген тулармен ілініп тұр. Сыртта өкінішке орай жаңбыр жауып тұр, суық, жел, жаңа қатты жел көтеріліп, мен ойладым, болды. Демек жаңбыр жауады. Ел жаңбыр жауып кетті. Әдетте жаңбырдың алдында жел көтеріледі. Жаңбыр жауып тұрғанның өзінде мына жерде осындай фонтан бар. Жаңбыр плюс фонтан. Мәссаған айжы қараңыздар, шығыр адам жатыр. Жалпы архитектурасы осындай. Мына жақта барлығы шамамен голландиялық стилде. Баяғы сол Нидерланд голландиялық стилде. Үйлер, әне бәрі сондай стилде. Мына жақта үлкен бір шіркеу бар. Аузынан ба, түсініксіз қолы не болы тұрнаның? Не мынау? Шауып тастаған. Міне қараңыздаршы, ана қолын дұрыс тұрды, мына қолы жоқ, соны шауып тастап, содан қан ағып жатқандай болып отыр. Ана жерге тездетіп, шауып тастау керек, қан ақпасын дегендей.
тағы қандай бір қызықтарды байқауға болады. Бәрі балықтың аузынан. Ешкім сейіп тұрған жоқ па әйтеуір. Айдахардың аузынан. Әні екі әйел тұр. Олардың да аузынан ағуда. Аузынан ағу отыр әйтеуір. Басқа жерінен емес. Не деген сондай бір түрлі. Әні соның қолы. Жанағы жатқан адамның қолы әні жоғарда тұр екен. Не мынау? Бұл жерде көптеген мемлекеттердің тулары. Ана жер Түркия туын көрдім, Украина туы. Бірақ Қазақстан туы көрінбейді. Мүмкін ар жағында бар болар, көрейік барып. Қатты жел, жаңбыр. Бұл жерде әні Қазақстан туы. Әні Қазақстан туын байқауға болады. Осындай суық, жаңбырлы жерде Қазақстан туын көріп қалып, бір кішкен жыл болып кеткен ба? Әжде баяғы сол еуропалық стильдегі көшедегі кафелер. Так, егер мынаның қолы анда болса, мынаның беті қайда? Неге бетінде бір жүн ба, содан ағып жатыр? Мүмкін беті бір жерде болар. Оның басы міне екен. Мынаның басы әні тұр. Так, мен осы мүсінге қызығып, осы фонтанға тарихын біліп алдым. Тарихы осында екен, ана жерде жатқан гигант, басы шабылған, қолы жоқ. Бұл Антигон деген гигант екен, анау жоғарында Барбо деген адам екен. Жалпы Антверпен ол порт қаласы, яғни бұл жақтан көп сауда өтеді, кеме саудасы, теңіз саудасы. Ендеше кезінде осы гигант барлығынан осы жақтан ақша сұрап жүрді, көпірден өткізу үшін осылай байып жүрді. Сосын Брабо деген кісі жүзіп өтіп баратқанда, ол оған келіспей наразылық білдіріп, онымен төбелесіп, оның басында қолында шауып тастатта, анда етіп қолын лақтырып жатыр көлге ары қарай. Осыдан Антверпен деген қаланың атауы да шыққан. Фламан тілінде Хентурепен, басқа тілдермен аударғанда Антверпен деп болып қалыптасып қалады екен. Және бұл мүсін 1887 жылы осы жерде пайда болды. Так, Антверпенді көрдік. Мына жақта жаңбыр жаман болып кетті. Андай бар ғой. Сіркіреп тұр. Өте ұсақ тамшылармен. Ендеше Антверпенде 2 сағаттай жүріп, қайтадан Брюссельге қайтайық. Мына жаққа келіп, ауа райды бүлдіріп кетіп баратырмыз енді.